Республикабызда 1000 никахқа 503 айрылу туры келе. Узған елны айрылышқан 64% ғойлелер 10 елдан кем яшаушылар орасында. Әлігі уазғият дин әхәлләрінде бұршы уятты. Шыл сәбәплі қазылар толағы айтылгенде ислам қолқы қоғайдаларын қолану турындағы негізләме ішлерге болды. Оның асылы, неден ғибәрет? Эфирда тойоның ұқтасы тапшыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашы ғызыны түймел арашыда жеткере аласыз. Қызылға басып келешмеу ғызыны, ешілге басып келешу ғызыны, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Мұны сөйді обысты бірінші сұрауны сізге бересі келе әлі. Хазіретлер білен біз әлі негізлемені сөйлерші бұзыр біз. Икі ғойлянің бірсі торқала. Мұны нәрседен келіп шығы әлігі уазғиет? Бисмиллахир, рахманир, рахим. Сіздің әйтеуіңіз бойынша 10 ел деген, әменім тәжірибе бойынша, ізленулерім бойынша бір атнадан никахлар бұзыла. Не үшін дегенде сәбәбін бек яқшы білебіз, біз ир баланы ғайле башлығы етіп, ғайледе хужа болып, аның сөзі, әйтілген сөзі, ир сөзі болады деп үстіре білмейбіз. Қыз баланы үстіре білмейбіз, ана етіп. Хатын қыз бала, хатын бұларға үйретмейбіз. Үш яшында бала ол ғойледе отана тарафынан тәрбиелене, жиде яшына хатын нығыта, жиде яшында бала енді бұлдыралан халі әтиянесіне ердем ете башлай. Әш олайда бізні никах бұла башлағаш әтилер, әнилер уянып кетелер. Әне кіші әйті қызым қойнана біле тұрға тұрышма, айрым тұрға тұрышты. Әйір әтесі әйті, ұлым, қатынны аны бірінші күннен алырға керек қолға. Әгер бірінші күнде қолға түшіралмасаң, қолға түшіралмайсыңдай. Міне бұ тәрбие түгіл, бұ ұл вақытта ішсіз үскен балаларыбыз никахтан сың бірінші атнада низағы шыға екен, нешілерге білмейлер. Шыңнан сың қайтып кете машинасына ұтырып, әтесі яңына қайтып кете ер бала. Қыз бала тәгәрмәшілі шымаданын тартып қайтып кете. Міне бізнің балаларымызны шушылай тәрбиелейбіз. Шынки бізнің 6 айлық, 9 айлық балаға телефонны тұттырабыз да, өзі біз ғайбет сатабыз көші білен. Міне нәтижесі шушы. Бұл айрылылар бұл нәтиже ғына шешме башы тәрбиеді дейсіңіз келеді. Міне, Ирк әфенді, сізге сұрауны бересім келе, сіз психолог боларақ шушы ислам қанунлары бойынша бұл бет әлі біздің арада бік кенже елмеген шылай бет. Міне, ғадетті әйтелер, ойрылмағыз, ойрылмағыз жерлер табар бет. Бұл сада сәбәпләрі де. Сәбәпләрі бұлуға қорамастан тұру, қойсы ұшырақта дұрыс, қойшан дейоқ. Міне, ғымен сабыр етіп, түзіп еші, қойсы ұшырақта дұрыс түгіл. Әлбәтті, ең бірінші сабыр етіп, түзіп еші, дұрыс түгіл. Чүнкі ол әлбәтті, ерге де зиян, қатынға да зиян, хам ең бірінші онда не бұлалар, балалар халек көтшелер. Чүнкі дайме суретте шушы соғышта бала депрессионный состояние да была, напряжение да была, шының үшін ол тұру яқшы түгіл, шының үшін үзлерге керек ойлелерге тату, матур, тіретан юлларын. Әгер тапмайлар екен, матур етіп таралашу юлын үзлерге керек бұла. Демек, қой бір ұшырақларда ойрылышу яқшырақ дейсіз сіз, шылай ма? Әлбетті, әлбетті. Шының үшін Аллахта шариатта шәйт талақына құлға. Сізнің ше ғейледен сон ойрылғаннан сон болуға әйбет бұлан башқа әті янында? Әгер олар матуры етіп ойрылышалар екен, бала артқылы нитмелер екен, өздерінің ашуларын шығармайлар екен, ұл қайырлерек болашақ. Олекен ғадетті ойрылғаннан сон қаман бала артқылы өзінің шамаған, нитмәген, атаңшылай, анаңшылай, облай деп, нит әлбетті ол қайлы яқшы түгіл. Лекен таралышу матур бұларға тиш. Бұлғаш үйленмәске керек ол вақытта. Ұйланып, үшлене тұрған үш, бұл театрға кенағағына барып қайту түгіл ол. Аллах тағыла бірі қыз біләні егітке, қатын біләні ерге, Аллахы бек зор бөлек бірі, никахны бірі. Шушы никахта әйті, әгер де менің шушы никахыма риза болып тұрсағыз дей, мен сізге аның әжірін дүнияда берірмін, дүнияда бер алмасам, барашақ жерде берірмін дей. Сенің насып болған екен, сен аны қамыр білен бірер нәрсе үшілеген күбік, үйрет, аңлат, түзерге керек. Үйретті деп, қатыны жыласа, қатын әйтті деп, үйрд оласа, бұ вақытта соғышыра керек, соғышқаш бітіндей мұхаббет біте. Нешілерге керек, ең бірінші тіліңні тұйы бірақ, тұшылы бірек, ешерге керек. Яғни, 2 минутқағына сабыр етерге керек. Шынки, ашу міне екен юғарыға 2 минутта, аннан сұң түше екен. Ирін ашуланғанда 2 минутта қатын қыз сабыр етіп тұра, қатын ашуланғанда ир. Сабыр түбі сары алтын. Ирлер жауап бере, идегі материал яқтанда, тұнышлық яғыннанда,
Аннан соң хатын ашуланганда да жеңел генә матур гына сүз әйтеп әйтергә була бит ирекшегә. Шулай сәдәптәгез әйләнеп кайтырбыз моңа. Яхшы, рәхмәт. Сез килешмәдегез әйтә. Ие, килешеп бетмәм. Бер яктан килештем, икенче яктан юк дим. Чөнки бу бүтән киңәшләр гадәттә туйда әйтелә, нидә вагазларда сөйләнә. Ләкин бу бүтән нәрсә эшле хәтта кешенең бүтәнсе яхшы булганда. Ләкин әгәр мөшкиләтләр, низаклар килеп чыга икән, ир дә хатын да бер нәрсәгә карамыйлар, үзләренең гаиләләрендә, ата-аналарында булган кебек эшли башлыйлар. Хәзрәт, сорауны сезгә бирәсе килә. Без менә әйттек, монда ЗАГС биргән мәгълүматлар буенча, ике гаиләнең берсе бездә тарала. Гәрчә 5%-ка әле узган елны безнең кавышучылар саны күбрәк булса да, барыбер ике гаиләнең берсе безнең таркала. Менә мәчеткә килүчеләр арасында да, никах укучылар арасында да шундый вазгыятьме? Я булмаса аерыламы? Менә никахлашучылар белән талак әйтүчеләр аерыламы? Бисмиллахиррахманиррахим. Инде бездә һеч иксез тигел статистика юк, ләкин без бер җәмгыятьтә яшибез. Шуның өчен мөселманнар инде дини кагыйдәләрен үтәүчеләр арасында андый хәл бар, әмма ләкин һәр хәлдә дин гаиләне саклау ягында тора, һәм шуның өчен Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисендә килгәне буенча Аллаһ Таалагә Аллаһ Тәаләнең иң яратмаган, әмма ләкин рәхсәт ителгән хәләл булган гамәлләрнең берсе ул да булса талык. Шуның өчен күп ишракта без киңәш итәбез ир белән хатынга ничектер бер-берсе белән килешеп яшәргә, һәм дә инде шуның сәбәпле инде бу аерылу процедурасын бер тәртипкә салыр өчен түбәндәге сез әйткән нигезләмәләр дә әзерләнде. Менә әлеге нигезләмәнең асылы нидән гыйбарәт? Бу чыннан да беренче чиратта, әгәр дә безнең әлбәттә тамашачыларыбызга аңлатып китергә иде, бу ЗАГСка барган кешеләргә генә кагыламы, я булмаса гомумән никах укыткан бөтен мөселманнарга да кагыламы? Инде шуны әйтеп китергә кирәк, революция хәтле безнең бер система бар иде, дини система, халык аны таный иде. Казылар карар чыгарган очракта буйсынып, ул карарны үтиләр иде. Аннан соң совет чорында без 70 ел бу системадан өзелеп тордык. Ул система юкка чыкты. Һәм дә инде дин 80-90 елларда дин яңадан безнең тормышыбызга кайта башлагач, әлбәттә ЗАГСка барып никах укытыш, шул ук вакытта никах укытышылар барлыкка килде, әмма дә ләкин шул ук вакытта ЗАГСка бармыйча гына никах укытышылар да бар. Нәкъ шулай. Һәм алар үз һәм дә инде менә шул безнең әзерләгән нигезләмәләр ике ишракны да карый. Ни өчен? Чөнки дин буенча боларда никах укытылар, тегеләр дә никах укытылар. Шуның өчен шәригать кагыйдәләре болар белән дә бәйле, тегеләр белән дә бәйле. Шуның өчен безгә килгән бөтен мөселман кардәшләребезне без кабул итәбез, аларны тыңлыйбыз, аларга киңәшләр бирәбез. Менә Руслан, ничек уйлыйсың, бу җәмгыятьтә ниндидер үзгәрешләр башласын өчен нәрсә булырга тиеш? Менә шушы дөнья нәзарәтенең, анда хәзрәтләрнең тырышуы гына вазгыятьне үзгәртә аламы? Я булмаса, моны ЗАГС белән берлектә эшләргә кирәкме? Кайсы очракта бу тырышлык? Ну, әлбәттә, монда бу проблема гомумән җәмгыятьнең тырышы белән бәйле. Монда дөнья нәзарәте эше дә бәлки бик уңай, кулайлы әлбәттә, әмма ләкин алар аны хәл итә алмас. Чөнки менә хәзрәт әйтеп китте, чын рәвештә 70 ел эчендә безнең бу җепләр, рухи җепләр таркалды. Хәзерге вакытта без күрәбез, гаилә кыйммәтләр системасы шулай ук таркалды. Ул юк диярлек, чөнки хәзерге вакытта никахсыз тору ул гадәти әйбер, гомумән гадәти әйбер. Шуңа күрә никахның уңай якларын, хәләл якларын, кирәк икәнен аңлатырга кирәк. Аннары соң инде башка әйберне. Ну, монда шуны әйтергә кирәк. Әлбәттә, әгәр дә инде теге зур фәлсәфәне алсак, ир белән хатын арасында гел вакытта сугыш бара. Менә бу сугышны гаилә генә теге договор килешү форматында, ну, тоткарлый. Әгәр дә менә бу ул никах нәрсә дигән сүз, ул һәрбер кешенең иратның баланың, хатынның вазифалары бар. Шулай бит инде. Менә шуны аңлатырга кирәк. Ә бездә чын рәвештә буталган һәрбер әйбер. Ират хатын эшен эшли, хатын ират эшен эшли, бала чын рәвештә кайдыр урамда йөри. Шуңа күрә менә бундай буталган җирдә гаилә таркала, әлбәттә. Нигезе юк аның.
Хазрат, у меня тағын бір қатсыз бізге оңлатып кетсек, де осылы неден көбәрі әтсің? Мен шуша негізілемеге нәрселер кіре, нәрсе деген сөз бұл. Біздің тамашашылар бәлке оңламасқа да мүмкін нәрсесің бұл деп. Негізілемеге келгенде, енді оның іштәлігі, ең бірінші айрылу қағидәләрі оңлатыла. Енді бұл қазылар үшін инструмент. Хәм құрал деп әйтік, ол құрал негізінде қазын ендедір қарар қабыл еті. Хәм де енді бұл негізілемелерді ашық оңлатылған, әйтік, мәселен, ирі қатыннан бір талаға ете екен, әлі ғейләні сақылап қаларға мүмкіншілік бар. Икінші тапқыр әйте екен, әлі ғейләні сақылап қаларға мүмкіншілік бар. Үшінші тапқыр әйтелігеннен соң ғейләні сақылап қаларға мүмкін түгіл. Шона үшін біз қатты ерлерге талақ деген сөзіне ұнытырға кенеш етеміз. Бұл біздің бір зор проблема. Ирақ кетмешегіне тағын сұрауым бар сізге. Мені қолықларың шындай не бар, мұндай алғышу бар. Мәселен, үш талақ ұл. Үш тапқыр айтырға дейшімен, біне біріншісінде өк, үш тапқыр, үш сөз талаға айтырға дейшімен, хәм екішісінде тағын шулық үш, үшіншісінде тағын үш ме, или біргіне сөз талақта жетемен, біне шынында білесі келебет. Енді бұл мұны шынна да оңлатырға керек, не үшін, шынки біздің халық бойықтан хабарлары ең, шынна үшін қай уақыт үш қабат бір сөзіні талақ сөзін айтыларды, өзлерінің ғайләләрін тарқатып қоялар. Әмәді әләкін, бізнің дейінімізді әйтіп кеткенім ойынша, ғайләні сақлау шының қәтлі қоралған, қәтті, мұна шол, айырылу процесі 9 айға созылырға мүмкін. Мұна шыша талақның тәртіпләрі тұрында біз рекламадан сатафсиле бірек сілешірбіз, ярима, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяуының нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз талақ айту тәртібін сөйлеше башылаған едік. Мұна оңатып кетсегізді, шынан да көп кіші біт өзі кете де бар, мен талақ айттым деп. Телефоннан айтушылар да бар дейлер қатты. Бұл не дәрежде дұрыс оңатып кетсегізді? Әйтуім бойынша шариғат қысаларында талақ 9 айға созылырға мүмкін. Не үшін? Шынки, әгер де ер білен қатын арасында бір әнінде проблем келіп шықты екен, олар аны келіш алмай екен, ер бір тапқыр талаға айты, хәм дейінде олар үш ай күтәлер. Үш ай уақытында оларның никақсыз яңадан ғайлы тұрмашын башлап жіберіге мүмкіншілік бар. Әгер де келеші алмаған ұшырақты, әйтік мәселен, Ираны қатының қайтарды, әмәділікін келеші алмадылар. Икінші тапқыр талақына еті. Тағын үш ай аларға келешіре мүмкеншілік бар. Енді ансынна да келеші алмасалар, ир үшінші тапқыры әйткенден сон енді ғайләні, яңадан бір юлығына, бір күндегіне үш мәртебе айту, демек, бұл қаралмаған шылай ма? Дейініміз бойынша ол гынақ болып санала. Анасы тағын менің сұрау бар. Менің сұрау бар. Мәселен, қуалықта шындай фикір ерек, шулай оқ дейін кішілер арасында да. Әйтелер, мәселен, онда 2-3 ай жинси мінесебет қылмағанар екен, демек, олар автоматически өрілі. Бұ дұрыс мә? Ел бұл бек зор қата дейінімізді жоға. Мені әлігі сұраулар бетінді кішілерді үлгіргем кенер бар мұшымды жер барып сөйлеші әтіраған тілесе, қойсы қазірет мен оңлатырған кен ме? Бар мұшымды өзекілер, ел болмасы қазір шынды психологлар барлыққа келемі. Қой барлығат еш ғумен біздің қалық. Әгер де шынды өзғият екен, екі Талаққа жеткірмеу дәді бәйтегенде? Біздің республикада аның үшін 9 республика бас 9 регионға бөлінді, әм 9 регионның қарбісінде қазыят бар. Демек, қазы кішілеріні қабыл еті. Демек, қызықсындыран сұрауларына тілесе кім келіп, әлігі сұрауларына бейді алғашылады? Өзінің регион қазыына келер де сұрауларын берелі. Не дәрежеде, бұл бетінде бар-бір біздің Құрән негізінде язылған, недер біздің тәләпләр деп әйтегенде, әбі бабаларымыздан келген, 21-ші ғасырға бұл не дәрежеде тұрып келеді деп сәтлесіз? Менімше, біз жүмлінің нұқтасына келіп тұқтадығы әлі. Не үшін сіңі әлі біз талақ тұрында сөйлебіз. Әне үшін біз ойрылышу талақ бұлырға тейшілі төлі әлікігі вақытта 60-70 жылға да бір болған. Қайсы вақытта, я Ираны дұрак болса, я болмаса ол қатынны бек қинаған, я болмаса ол материалына тәпменет алмаған, шынды үшірақтағына бұл.
ул ят болған. Ә қазіргі вақытта шушылай етебіз. 1379 никах болса, 1300 айрылы. Бұл нәрсе деген сөз. Бұл біздің дәулетіміздің негізіне бәрі деген сөз. Ең бірінші талаққа хатлы үйретірге керек кішілеріне. Никахқа кіргенше бір 20 лекцияны оқып кірге тиешілер алар. Неше кетіп ир болып яшарге керек тұрмышта. Неше кетіп хатын болырға, неше кетіп ана болырға. Біздің ұлтырда бірде ойлау ек. Икмәгіміз бар екен. Сәйдабыста шетелге қарайлар шылай бет. Міне шетелде не дәрежеде дин әхілерінің бүгінгі ғұмман вазғиятке неше мүнәсәбәтләре икән. Әйтик, менә Европада нинди вазгыят икән. Әдәгез әлвидеозма карабыз, ганар дәвам итербез. 7 из 10 бельгийских браков распадаются. 10 парның 7-сі Бельгияда айрылыша. Ішкі сәбәпләре хисләр сүрілі болса, тышқы сәбәпләре католик шіркәуләрінің йығынтысы кеміді. Дәулет кішілерінің шахси тұрмышына қыс салмай, амма ғайләлі хам балалы парлар үшін салымнар аша дәулет ярдәмі сезілі. Шулық вақытта айрылышу процесі бүгін күнді көпкә ғадиләштірілді. Граждан. Шеткеуінің мұны әхәмиеті кеміді де? Не үшінсім әлі біз шетелерге қарайбыз? Не үшіліп біз өзіміздің тарихымызға қайтмейбіз? Мін еллік тарихымыз бар. Ол тарих неші кетіп язылған? Құрен бойынша, пеғымбәріміздің хәдесілері бойынша, шының негізінде біздің шариғат тәртебі, қанунлары, законлары язылған деп әйтегенде, аннасын Әбу Ханифа мәзхабы бар, шушы Татарстан жерлігінде яши алырлық, мін жылық тарихымызды қолланмайша, шетелге шығабыз. Қарамаймын да, олардың шетелге бар. Америкасының ақарыпсында айтарсам келмей, аларының социал тұрмышлары бітінде екінші, законлары екінші тұрмыш, тұрмыш екінші. Бізге керек шушы жеденші қастыр да язылған Құрәнні шушы біздің Татарстан жерлігімізді 21-ші қасырда нешік етіп құлланырға дегенні үйретірге керек. Анасын Венер, қараңыз әлі. Мұнда традицион яшайыш принциплары қазір бұзылды бетінде, солай бетінде. Әлік шын рәуіштен талақ болмаған, айрылшу болмаған, біздің қалық көпшілік ауыл жерлігінде ешеген. Сұма көре, аның яшайыш форматлары башқаша. Қазір шәхәрге келіп, мобил дүния, ол қазір тігі глобал дүнияға қосылып, қазір вазғият башқаша. Сұны істәті тарға керек. Әлбәтті біз матур сөзілер сейләп, шулай болырға тейш, мұна шулай тариққа керек. Тейш бір не бар, шешу елі бар. Әгер де кеші айрыла екен, мәселен, хислер үсінген деп әйтәлі өтен. Екенші қатын алсын. Мәне соның тұрында айтырға керек бізге. Екенші қатынны тәйіп мен ете ала екен, екенші қатынын алып, бұл ғайләні де сақлап қала. Әйтек, мәне бұңғы күнде шынанда никах ұқытып, Аллах тағала қаршында никах ұқытып, яшаушылар саны орта мұсы сыр түгіл. Мәне олай болғанда айырылышқан ұшырақта нендей құқықлары бар? Біздің никах білен яшаушылар шыннан да орта. Яшыларымыз көбірек никах білен яша. Біздің татарлар арасында шыннан да никах білен көбірек яши халық. Бұл бик хуп. Әтенілер риза маңа шынында, Аллах тағы қашында. Мәселен, риза, яшап қарылар. Шеке модаға кірді, матур еттіріп кейініп, никахлар ештіру. Модаға қорам еғалі. Міне, қыз білі, міне, мен өзім ауылда туған бала. Біздің ауылда ілік-іліктен никах білен ешелді. Ең бірінші никах құла, зор етіп тұйлар ясала, никах ең зор той болып саналды біздің ауылда, ілік-іліктен. Анарысын, никах білен ешеген несін, шамасы тұрып, яшеп қарайлар. Ол яшеп қару түгіл, мен шолай яшейлер еді. Ол біздің традицияға кірілген еді. Ол біздің ауылдан мен өзім... Бігемет, аңында ешірағында. Яшейлер анарсың... Мені қызық, Розапа, құқы яғы. Мені әйтік, никах біле яшеп ойрылғаннан... Мен сізге сөйле бітірім әлі. Әлі біз сіз мен тұңла бітірмейсіз. Да, яшеділер. Анарсың қызыл той ясылар еді. Қызыл той енді ол біздің рәсмиләштіру. Әйе, ЗАГСқа бару. Әйе. Әгер де бір нендейдір себеплер қасында, қазіргі вақытта вәзгіят өзгерді. Дұрыс, Руслан дұрыс айтты. Шынан да біздің тұрмыш рәуішіміз өзгеріп кетті. Никах білен яшейлер, әмі ләкен никах білен яшеген әсің бет бол атуа. Ұртақ тұрмыш башлана, ғойлі барлыққа келі. Қатын қыз бұл ұшырақта ненде құқық біле қола, оның қолында қола бола. Сәйде ұстай еткенше, оның қолында шимадан, мәне ол қоя бара. Емі ләкен, мәне қатын қызны яқлаушы қанун бүгін күнде ек. Қатын қыз, ең бірінші мен сізге бетінде айтқан едім, үгірі сұтқа ғариза тұтып. Ол мәне никақтан бола тапқан,
әміне яңадан тұрмыш рәуішінің өзгәрі өші тағында, мәне тұрмышның тәләбі тағы да өзгәрді. Қолында никах қияғазы бар екен, Аллаға шекір қазір біздің диния әзіреті оны үштірді, бізге берелер свидетельство. Никахлашқан тұрында бізге қияғаз берелер. Оны құқой кіші бар ма? Бар, мене мен сізге шуын айтмекші болам. Мене шушы свидетельство, никахлашқан свидетельство, мене ол уже біздің бара, судебный практика деп етебіз енді, ол әгерде судқа мүрәжағат ете екен, мене ол шушы вағытта никахлашқан, ол ең зор дәлел боларақ біздің судебный практикаға кіртілді. Біздің республикада бек зор дәрежелі должностьта ішілеген мен білен бір кішіні, фамилиясын айтасым келмей, оның қатыны өлгеннен соң дәлелі алды, әм бұле алды өзінің үліші. Рахмет, Роза Папу, бұл кеақшы информация шынанды. Хазірет, мұны шүші негізлеме тұрында еленіп қайтығы әлі. Біздің ЗАГС қызметкерлерінің өзіші, қазылардың өзіші кіп, әбіреқтан қорағанда мақсат бір өк. Сіз мұны ЗАГС білен бірлікті ішлерге жинасыз ма? Я болмаса, бұл айрым параллел рөште іш алып бару ма? Недережде мүмкін хәл мұны ЗАГС білен бірлештірге? Енді шыннан да ғейләні сақлап қалылыр үшін бізге дәулетті бізнің болған біттін жемғиетлерінің үшлерін біріләштіріге керек, тұршыра керек, көмекіләшіп үшін алып барыға керек. Олда болса тәрбие үші де шолық уақытта алып барыларға тиеш, дұрыс тәрбие үші. Шолық дени яқтан да қызметтәшілік боларға тиеш. Әйтік, мәселен, қазыет үшіне келгенде, Қазан қазыеті тұрғанында сөз барайында, біз, әйтек, мәселен, Ерік қазырет бен қой вақыт қызметтәшілікті шалып барабыз. Мені, әйтек, мәселен, бір ғейлі келді екен, мен аларыны таңлайым, әмдейіні көрем, аларының проблемалары психология проблема. Шол ұшырақта мен аларыны Ерік қазырет кезе бәрем. Әмді шолай ұқы, ЗАГС, әм со структуралары білен бірге қызметтәшілікті үшіне алып барсақ, әм ең мәхімі біздің телевидениядан келе тұрған пропаганда. Әзірі вақытта Құран ашыларына барғашынан қатын-қызлар 30 лап жиылды дей, алар біле келе ирлер, ирлер екінші бөлмеді, аларыны ешкіне де табанға отыртып болмай. Алар отыралар дымена ойнап, я карты ойнап. Міне біздің ата болған кішілері біз, ир кішілері біз. Ир кіші әйттім, аның сөзі закон болырға тиеш, аның үшін тәрбие болырға керек. Пішіре, баланы мәктәбіне ілті, ешлісіне башқасына ілті, алып қайта, дәрісін қари, күрін жуы, әйір әйті, сенің қашан пішайынды ашың деп, ир кіші қайт қашыннан бәрінгер шей алмай ма? Міне, бәлкі шынан да, қатын қызға ердем ек ирлер яғыннан. Келішем шынан да, сәйді апыста, әміне, бір күні секунд, Гүліна Запа, бәлкі, мұнас, я ұшы боларға айтып кетік зәлі, біз бетінде қазір нәтижені қазір сілешеміз, айрылу талақ тұрында сілешеміз. Әміне, қоғышқан уақытта нәрсеге ихтибар етірге керек. Сіз мұны барларына қауыштырған уақытта нешек әзірлейсіз оны? Мәселен, мен өз телефонымны берем. Өзімізге келген күшілерге менің енді ол мәңнен артып кетті. Ол күн сайын орта. Ол менікі әйтік тәулік бойы ішілі. Әлбәтті тәулік бойы ішілі болмай. Ертеңгі сағат 5-тен 6-дан сұраулар кедерге мүмкен. Түніне де жазырға мүмкендер. Мен әйтем, неше бұл уақытта жазасың? Мен шушы уақытта ол менің сұрауы келіп туды. Әлбәтті, мен әр уақыт бітін сұрауларға тәулік бойы жауап бере алмайым, әмі бекте әйтегенде кескін сұрауларыны вақытында хәл етерге керек. Мәселен, бір ғайлы айырылу алдында еді. Ерімді талақ айтты дейм, яған әрсе үшілерге. Мен айттым, әзір матурғына тынышланасың, кетесің, ертеге ерте білін шей қуясың, жақырасың, әкешке бәлкі қорарсың оның езіне, характеріне, шында ішірақта сен оның білен сілешуіні башларсың. Әмі оларын шулай іштеді, бұған қазірге әрі рахметін әйті. Мәне нәрсе әйтесім келе, мәселен, біз тоныштырған шағында қуарайым, әгер оларының мінәсебетлері әйбет кіне бара екен, мен оларыны әзірлей башылым енді тұрмыш жолына. Әм олар қауышқан шағында біз оларға кеңешлерін береміз, никахларыңыз қайырлы болсын деп. Нәрсеге мұны қазірет, айырылысшылардың соны кеметуде яңа негізілеме таяну нұқтасы бұл алыр ма? Әм не дәрежеде? Әм қайсы шырақта? Нәрсе шарт болып тұрға тиеш мұның үшін? Иншалла болып тұралы, шынки шариғат мұнда өзі керте қойған, әмді енді шолық уақытта
негізләме хатын-қызның хоқуқларын яқлай. Олда болса, ері тәмін етмәсәмі, ері қинасамы, екі башқа нендедір проблемлар шықсамы, негізләме хатын-қызның хоқуқларын сақлай, әмді енді бұл әлбәт никахларын сақларға өзінің үлішін кіртірге тиеш. Әлігі мұна негізләме, әлігі зұр үш дауамлы болсын деген тілекте бүгін саубылашабыз. Хәм бүнгі тапшырудан сында бәлкі кішілер ойланып, әлбәтті бір тапшыру үшіндегіне бүтін әйбірлерді сілеші бітіріп болмай, біз әлі әйленіп қайтырбыз. Әмі кішілерге шулай да ойланырға, хәм талақ деп әйтірге ошық мұсқа кеңеш етіп, саубылашабыз. Сәлемін болығыз.